Бұл ғимарат 1789 жылы мешіт медресе ретінде салынған, ал 1917 жылға дейін мұнда қазақ халқының бетке ұстар азаматтары білім алған. Бұл нысан өткен ғасырда жетім балалар үйі болып, кейіннен қараусыз қалған екен. Ал бүгінде 3 ғасырлық тарихы бар ғимаратты Қарнақ ауылының тұрғыны тарихшы Бекташ Мырзаев өңірдің тарихи жәдігерлерін жинақтап халықтық мұражайға айналдырды. Мұхтар әуезовтің бабасы Бердіқожа деген оқыған берді. Шортанбай деген оқыған, Молда Мұса деген оқыған, көп зиялы қауымлар осы Қарнақта оқыған. 25 мешіт болған, 6 медресе болған, берде көп яқтылардың, көп Өзбекстандың, бүтін Қазақстанның басқа жерлердің кеп осында оқығаным. Кейін қазір реставрация жардым берді, мәдени мұра бағдарлансымен істеттік, сонымен мен сақтап қалдым. Қазір мұражайда орта ғасырдан сыр шертетін 2500-ден астам тарихи жәдігер сақтаулы. Мұндағы қару жарақ пен құрал сайманның сан түрі, қыш және мыстан жасалған құмыралар мен әшекей бұйымдар, Қарнақ халқының металл балқыту, қолөнер мен егіншілік сынды түрлі кәсіпті ерте заманда меңгергеніне дәлел. Бүгінде көне ғимаратты көріп, құнды жәдігерлерді тамашалау үшін мұражайға жыл сайын 5000-ға жуық турист келеді екен. Бізде құнды жәдігерлеріміздің лайдың, балшықтың, керамикадың жасалған, латундан, мыстан жасалған әшеке бұйымдарымыз бар, әжелеріміз той марасымдарға барғанда тақатын тақыншақтарымыз бар, қылыштарымыз бар, дұлғаларымыз бар. Алайда мұражай қызметкерлерінің көне ғимараттың қазіргі жағдайы алаңдатады, себебі жылыту жүйесіндегі ақаудан күмбезінен су ағатын көрінеді. Тіпті қабырғалары ылғал тарта бастаған, тұрғындар осылай жалғаса берсе, ғасырлар бойы сақталған мешіт медресе құлап қала ма деп уайымдайды.